Ассалаумағалейкум достар, 7-ші бөлім. Бұл видеода біз тректерді ашып көреміз. Айталық, бізге дауыс жазу үшін міндетті түрде бір стерео трек керек, дауысқа бір моно трек керек, және бастапқы этапта бір шамалы эффект беріп тұратындай бір эффект канал керек. Және соның барлығын шаблон ретінде сақтап қойып, ертеңгі күні әрбір жаңа ашқан проекттеріңізде сол тректерді қайтадан ашып жүрмес үшін соны шаблон ретінде сақтап қоюларды осы видео арқылы көре аласыздар. Минусовкаға бізге міндетті түрде бір стерео трек керек. Осы секциядан біз бас жерсек, бізде тректердің тізімі шығады. Немесе горячий клавишқа қайсына белгілеп қойыңыздар, соны бас жерсеңіздер осы функция ашылады. Мінекей осы ашылғаннан кейін, осы окошкада сіздерде конфигурациясы моно деп тұру мүмкін. Бұны міндетті түрде біз стереоға өзгертеміз. Стереоға өзгертіп, трегімізді ашамыз. Мінекей бізде минусовкаға стерео трегіміз ашылды. Кез келген стерео файлға біз міндетті түрде стерео канал ашамыз. Ал енді дауыс жазу үшін бізге моно трек керек. Тура солай осындай окошко ашылады. Енді бұл жерде конфигурацияны біз керісінше моноға өзгертеміз. Моноға өзгертеміз. Мінекей бізде дауыс жазуға бастапқы этапта тректеріміз ашылып тұр. Стереоға біз минусовканы қоямыз, моноға дауысты жазамыз. Енді бір эффект ашып көрейік. Эффект ашу үшін біз осы секциядан оң жағын бассаңыздар мышканы, осындай список шығады. Осының ішінен біз Add Effects Channel трек деп тұрады. Осыны басып жіберсек, бізде қайтадан осындай окошко ашылады. Осы окошканың ішінде бізде конфигурацияны міндетті түрде стереоға өзгертеміз. Өйткені көп жағдайда біз қолданатын эффекттер барлығы стерео болып қолданылады. Осы конфигурацияны стереоға өзгертесіздер. Және осы жерден кез келген бізге керек ревер ма, делей ма, модуляционный эффект па, параллельный компрессия болсын, барлығын осы жерден таңдап кез келген плагинді аша аламыз. Мысалы, бір ревер ашып көрейік. Одан кейін біз создать дегенді басамыз. Мінекей бізде Effects Channel деп бөлек осындай трек ашылады. Осы тректің ішінде Edit Channel Settings'ке кірсек, мінекей бізде жаңағы таңдаған реверіміз осы жерде қойылып тұрады. Бұл инсертке тікелей қойылады. Мінекей біздің реверіміз. Енді тура осылай біз делейді ашып қойсақ та болады. Мысалы, бастапқы этапта, мысалы, дауысты жас болғаннан кейін шамалы әдемі тыңдау үшін сондай кезде шамалы бір эффекттер қойып қойға болады. Ал кейін жалпы тікелей обработка жасаған кезде кез келген эффекттеріңізді алып қоя аласыздар. Бір делей ашып қойық. Мінекей тура осылай бізде тікелей инсертіне делейіміз қойылады. Енді осы ашылған эффекттерді біз жазылған дауысқа, монотрекке бізге дауыс жазылады. Мысалы, қазір бір нәрсені сөйлеп көрейік. Айталық осылай. Өзімнің гүрілдеген даусымен бір нәрсе айтты қайтер. Мінекей осыны ашылған эффекттерімізді осыған беру үшін біз монотректің Edit Channel Settings'іне кіреміз. Е деп тұр, осыған кіреміз. Енді бізде екі столбик тұр осы жерде список бойынша. Бізге инсертіні тікелей мына жерге эквалайзер, компрессор, лимитер, мультибенд компрессор кез келген эффекттерді осы жерге ашамыз. Ал эффекттерімізді оң жағында тұрған списоктың кез келген жеріне қойсақ болады. Мысалы, біріншісіне қоямыз. Қою үшін шет жағына бассаңыздар, Select Destination деп тұр. Осының ішіне кірсек, бізде жаңағы мына список бойынша ашылған мына жердегі эффекттеріміздің тізімі көрсетіп тұрады. Осы жерде мына реверді бас жерсек, бізде реверіміз қойылады. Енді бұл ревер қойған кезде өшіп тұрады. Бұны қосу үшін біз Activate-ті басамыз. Мінекей енді тыңдап көрсек, біздің енді реверіміз қойылды. Енді осы жерде шамалы құлаққа қалай жағымды естіле ма, жағымсыз естіле ма,
қаншалықты ревер керек, осы жерден өздеріңіз значениесін өзгерте аласыздар. Мысалы бізге ревер шамалы ғана қысқа ревер керек болса, осы жерден қоямыз. Бұны көп берген сайын біздің реверіміз кен естіледі. Тура осылай осы жерден делейтті аша аламыз. Мінекей делейімізді ашылады. Мінекей делейді осы жерден ашыласыздар. Бұл дауысқа арналған эффекттерді, кез келген эффекттеріңізді осы жерден қоя аласыздар. Мына жерден біз кез келген күшейтетін эквалайзер болсын, тазалау керек болса, немесе күшейту үшін бір компрессор керек болса, DSR, S, Ш деген әріптерді алу керек болса, барлығын кез келген обработканы біз осы жерден қоя аламыз. Енді осыны біз шаблон ретінде сақтап қойық, осы проектіні. Әрбір ашқан жаңа проектімізде қайтадан осының бәрін ашып жүрмес үшін шаблон ретінде сақтап қойсақ болады. Шаблон қып сақтау үшін біз файлға кіреміз. Файлың ішінде міне Save as template деп тұр. Осы Save as template'ке кіреміз. Мысал үшін мына жерде дауыс жазу деп жазып қойық. Кез келген өзіңізге түсінікті болатындай. Мысалы, біз бұл жерге дауыс жазу деп қойық. Мінекей енді біз сақтап қоямыз. Енді біз бұл проектті жапқаннан кейін, мысалы, қайтадан бір жаңа проектті ашу керек болады. Мысалы, дауыс жазу керек болады. Біреу записке кеп қалады. Сондай кезде біз қайтадан файлға кіреміз. New project'ті бассақ, бізде мінекей тізімде, more деген ішінде, дауыс жазу деген шаблон тұрады, дайын. Осы шаблонға біз бас жеріп, создать дегенді бас жерсек, бізде алдында сақтап қойған шаблонымыз дайын тұрады. Бір стерео трегімен, бір моно трегімен және эффект каналдарымен. Мінекей достар, осылай тректерді кез келген өздеріңізге ыңғайлы етіп сақтап қойсаңыздар болады. Бірден барлығын осы жерде эффекттерімен де сақтап қойсаңыздар болады. Бірнеше стерео трек ашып қойсаңыздар болады, бірнеше моно трек ашып қойсаңыздар болады. Бәрін осылай шаблон ретінде сақтап қойсаңыздар болады. Келесі ашқан кезде барлығы сол күйінде ашылып тұрады. Қайтадан бәрін ашып жүрмейсіздер. Сондай достар. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп қойыңыздар, қолдау жасап қойыңыздар, лайк қойып қойыңыздар, астына комментарий жазып қойыңыздар достар. Қолдан келгенше күн ара енді видео шығып жатады. Аман сау болыңыздар достар.